Assalamu alaikum, kürmetli telekörürmenler. Ağjayık telearnasında Adalet Koğam bağdarlaması efirde. Biz bugün xabarımızda küllü Qazaq eli kürmet tutatın tәуелсіздік күні туралы сөз қозғаймыз. Бұл мемлекеттік мерекенің маңыздылығы қандай? Жаңа Қазақстанда бұл мереке қаншалықты маңызға ие болады және де қалай тойланады? Және де біздер бүгінгі хабарымыз барысында сонау ызғарлы желтоқсан оқиғасына қатысушылармен де жүздесеміз. Бүгін олар студиямыздың қонақтары, таныстырып өтуге рұқсат етіңіздер. Мұрат Бөкенбайұлы Сабыр, желтоқсан оқиғасына қатысушы профессор. Қош келдіңіз. Күнзила Қабиқызы Мақсотова, желтоқсан оқиғасына қатысушы, Батыс желтоқсан қоғамдық бірлестігінің облыс бойынша төрағасы. Нұржан Сертеков, желтоқсан оқиғасына қатысушы. Ербол Көшеков, Орал қалалық ішкі саясат бөлімінің басшысы. Қош келдіңіздер, құрметті спикерлер. Енді тақырып ортаға тасталды. Тәуелсіздік күні деп жатамыз ғой, бұл енді 36-шы жыл. Былай қарап тұрсаңыз, тарих үшін аз уақыт болса да, тәуелсіз еліміз үшін бір үлкен ұлық мерекелердің бірі. Осыған дейін ұлттық сипаттағы мереке болса, енді мемлекеттік сипатқа ие болып жатыр. Президентіміз айтқандай, жалпы мына желтоқсан оқиғасының себеп салдары кейбір жағдайда әлеуметтік желіде отырамыз ғой, әлі де ашылмаған тұстары, ақтаңдақ беттер көп деген пікір айтылып жатады ел аузында. Жалпы мына оқиғаның осынша бұрқыт өтісуіне не себеп болды деп ойлайсыз? Сіз айтып кетсеңіз. Әрине, тәуелсіздік оңай келген жоқ. Сол тәуелсіздіктің басты қарлығаштары осы желтоқсан оқиғасы деп айтып жүрміз. Әлеуметтік желіде де, жалпы біздің әйел қоғамымызда. Енді осы желтоқсан оқиғасы басталуының басты себебі ретінде біз көбіне сол Қазақстан компартиясының бірінші хатшысы Қонаевтың орнына алынып, бір күнде оның орнына Колбиннің тағайындалуы. Бірақ бұл бір ғана себеп болатын. Ал кез келген оқиғаның өзінің алғы шарты қалыптасады. Сондықтан бұл оқиғаның жалпы алғы шарты, өзінің салдары тереңнен келе жатқан қазақ қоғамында өзекті мәселелер еді. Бұл пісіп жетіліп тұрған мәселе еді. Мәселен, ең бірінші кезекте біз 85-ші жылғы, 1985-ші жылғы сол кезде ксро-ның ең бірінші және ең соңғы президенті Михаил Сергеевич Горбачевтің қайта құру саясатымен байланысты айтқанымыз жөн. Осы қайта құру саясаты біздің кеңестік қоғамға үлкен саяси демократиялық жаңғыру әкелді. Демократиялық жаңашылдыға келді. Яғни ашық ой пікір туғызды. Мен осы сол кездегі біздің студенттік қоғамның өзінде де студенттік жатақханаларда әртүрлі саяси пікірталастар өрбіді. Біз енді сол кезде Сергей Миронович Киров атындағы, қазіргі Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің студентіміз. Сол кезде студенттік жатақханаларда біз неге өз алдымызда ел бола алмаймыз, неге біз өз елімізде өгей баланың күнін кешеміз деген сияқты мәселелер қамтылды. Ең негізгі себебі ұлттық мәселе. Яғни әлгі қарнымыз тоқ болса да қадіріміз жоқ, өгей ұлтқа айналдық өз елімізде. Әсіресе ол үлкен қалаларда байқалды. Мәселен, біздің студенттік ортада Алматыны айтады, Алматы қазақтың астанасы, ұйғырдың асханасы, орыстың баспанасы деген сияқты өзіміздің фольклорда да айтылады. Яғни сол кездегі қазақ жастары Алматыда шоғырланса да, яғни екінші сортты ұлттың кейпінде болды. Яғни қазақ жастары жатақханаларда өмір сүрді, жұмысшы жастар, мысалы Киров атындағы жұмысшы заводы, ана мақтамата, кілем тоқу фабрикаларының қыз жігіттерінің бәрі де жатақханада тұратын. Жұмыстан шықса жатақханадан шығасың, Алматыда тұра алмайсың, Алматыда профессорың жоқ. Қазақ қандай мықты студенттер университетті қызыл дипломға бітіріп тұрса да Алматыда қала алмайсың, ауылға кетесің. Яғни сен қалада тұрасың, сенің профессорың жоқ. Осының өзі соны, яғни қоғамдық ортада тек қана орыс тілінде сөйлейсің, яғни қазақ тілінің ешқандай қадір қасиеті жоқ. Осындай бір кезеңдер болды. Міне сондықтан жалпы 85-ші жылы біз есімізде, студент кезімізде біз Ғабит Мүсіреппен кездестік, ең соңғы кездесулерде академик жазушы. Ғабит Мүсіреп сол кезде сөйлеген сөзінде айтты, тіл үшін күрес, ол мәңгілік үшін күрес. Енді 20-30 жылда біздің кітабымызды оқитын қазақ қоғамы қалмайды деді. Яғни сол кезде... Мұнауымен бізге кете беретін болсақ. Яғни Алматының өзінде жаңғыз 12-ші мектеп болды. Яғни қазақ интеллигенциясының сол кездегі трагедиясы, әділде сол кеселдік бар. Біздің мықты қазақтың жазушыларының балдары өздерінің әке-шешесінің кітабын оқи алмайтын жағдайға келді. Міне осындай саяси жағдай келіп, бұрқ ете қалды. Сондықтан бұл оқиғаның тамыры тереңде.
Яғни деп айтқым келеді. Ең негізгі жаңағы себебі бұл ұлттық мүдде түні жоғары көтеру, ұлықтау. Ендігі Күнзила Қабиқызы, сіз де айта өтіріңіз, мына 90 оқиғасына қатысушылардың саны енді жаңаға азайып бара жатыр деп те айтуға болады, бірақ та кейін соны жасырып жылдар бойы әлі күнге дейін айта алмай жүрген азаматтар мен азаматшалардың бар екенін жасырын емес. Осы турасында қаншалықты құқық қорғалып жатыр олардың, жаңаға қандай көмектер көріп жатыр мемлекет тарапынан? Біздің өзіміздің құрған қоғамымызға осы 8 февраль осы биыл құрылдық, содан бері енді шүкір не әкімшіліктен де ішкі саясаттан да кішкене көмектері болып жатыр, көмектесіп жатыр барынша. Енді мына біздің не көп ақталмаған кісілеріміз көп, например қоғамында өзімнің 70 адамның тек қана 8 ақталып отыр, қалғандары әлі ақталмай жатыр. Олардың енді видеодан да түскен нелері бар, фотолары бар, сор алқылды ақтай алмай отырмыз. Ал бұл не себептен? Құжаттар жоқ па, кезінде созғалмаған? Жоқ, не олар деген не ұсталмаған, кейбіреулер ұсталса да документтердің көбі жойылып кеткен. Архивта жоқ, архивтан қарай да алмай отырмыз, рұқсат дұрыс ала алмай отырмыз. Бірақ жаңағыдай оқудан шығарылған, кейін қудаланған тағы да басқа бар, біраз кісілер бар. Сосын мына келмей отырған не қазір менің қоғамыма даже қатыспай сыртта естіп отырған кісілерім бар, олар қорқумен отыр. Осы 90 мезгілінде енді оңай болған жоқ, оны еске алу да оңай емес. Ол мезгілде қиналған адамдар сол келмей отыр. Сіздің оқиға қалай болды сіздің көзқарасыңыз бойынша? Мен өзім Чапай районы Еңбек совхозы Абай ауылында туып өскенмін, 64 жылғымын. 85 жылы оқуға Астана мыз Алматы болған. Ол мезгілде оқуға барғанмын, Алматы электросвет техникумына түскен болатын, 2-ші курс студентімін. Енді ол мезгілде бізде техникумда енді шыны керек осы жаңа айтты ғой Марат ағай, Қонаев жолдасының кетуіне байланысты Қолбен жолдас келді деп, соған наразылық білдіріп кішкене студенттер өзімізге неге қазақ болмайды, қазақ ұлтына неге болмайды деген немен біз бейбіт шерумен неге алаңға шыққан болатынбыз. Енді оны еске алу маған кішкене қиындау болып кетеді, айып етпейсіздер. Алаңға барған едік бір топ жастарымыз. Біз олай бейбіт шерумен наразылық білдіріп барғанымызда бізді алдымыздан бір топ солдаттар қысу қарулы күштер тұр екен. Біршама жастар бар, шулап жатыр, алой Қазақстан, неге өзіміздің қазақтар болмайды, қазақ болмайды деген сондай ұғыммен айқай жүріп жатыр екен. Соның ортасына біз де кіргенбіз. Енді сонда жоғарыдағы биліктер кішкене басу айтқан болатын, бірақ біздің немізге келіспеген, біз келіспейтінімізді біліп сол Қолбенің болатын, аха, қазағымның неге болмайды, намысымыз қайда, өзіміздің қазақ неге болмайды, қазақ тілі қазір бізде оқуда да орысша болды шыны керек. Кейбіреулердің тілінесі жетпейді, айтатындарын айта алмай отырған уақыттарда болды жігіттердің, қыздардың, соған байланысты солай айтып сол ортада болғанбыз. Енді биліктер біздің наразылығымызды түсінбеді ме, әлде әйтеуір келісе алмадық. Содан сосын мәмілеге келмедік, аха. Содан сосын бізді қоршауға алып соққыға жығыпты. Қамауға алды ма? Жақсы, сабыр етіңіз, түсініп отырмыз. Енді бұл өте қиын, бізге айтуға жеңіл болар, бірақ дәл сол уақытта сол жерде алаңда болған жастарымыздың, әсіресе қаракөз апаларымыздың қиындық көргендерін енді ауызбен айтып жеткізу қиын, ауыр, түсініп отырмыз. Ендігі кезекте ағамна айтамыз ғой, жастардың талабы бір ғана еді, қазақты қазақ басқарсын, қазақтың мүддесі, елдің мүддесі, жаңағы бұл жердің қожайыны қазақ деген сияқты бір ұрандар болды. Бірақ ішінде жаңағыдай қудаланғандардың ішінде, солардың ішінде жаңа жәбір көргендердің ішінде біраз жаңағы көсемдері сол жерде бастап барған мықтылар да болды ғой. Солар мысалы есіңізде ме, әлде өздеріңіз бастап бардыңыздар ма? Енді сізге жақынырақ қой бұл, жаңағы өзіңіз көзбен көргенсіз. 90 енді біреу оқиға дейді, біреу қақтығыс дейді, біреу жаңағы көтеріліс деп айтып жатады ғой. Енді әркімнің ойы әр тарапқа бөлініп жатады. Жаңағыдай қазақтың шоғырланған жастарының астанасы болғаннан кейін Алматы,
onda әр қазақ шықты деп ойлаймын өзім. Сосын бұл қаптықсты емес, жаңағы жай ғана шиеленісті емес, бұл көтеріліс. Таза ұлт-азаттық көтерілістеуге болады. Көтерілістеуге болады. Неге десең, қару қолданды. Неге десеңіз, қан төгілді. Бұлай айтқанда бас жарылып қолсынған жоқ, қазақта айтады ғой, бас жарылса бөрік ішінде, қолсынса жең ішінде дейді. Аздап қақтығыс болып жатқанда мынада бір адамның емес, бірнеше адамның қан төгіліп арамызда жүрген кейбір жігіттер мен қыздар жоқ болып кетті. Оны осы тұрғанның бәрі біледі. Ата-анасына, оның жанұясына, мысалға мына партиядан қысымшылық көрген бәрі де өтті. Оны айтуға көбінің құдіреті жетпеді. Сол сияқты қазақтың кәдімгі астанасының алаңында сонда шыққанда өрімдей жастар, сонымен қатар мысалы 18-дегі, 20-дағы, өзіміз 20-да болдық со. Мен әскерден келген кезім шығармауға тырысты ғой. Есік терезен жауып, біздерде енді консерватория болғаннан кейін барлық мұғалім қасымызда жүрді, деканнан бастап проректор, шықпаңдар, ертең жағдай қиын болады, оқудан шығар жібереді, әртүрлі қорқытып үркітіп. Бірақ оған қарайма, жан-жақтан өтіп баратқанда шығыңдар, өзім үшін, қазақ үшін керек болғаннан кейін алаңнан табылды бәрі. Жаңағы күнзелі айтып тұрғандай, желтоқсанның ызғырығы және сол кезде Алматыда күн суық болды. Өтіп кетеді жаңағы ызғырық. Су шашып жатыр, салқын су. Ит пен ана саперный күрек пен солдаттарды бірінің үстіне бірін әкеліп төгіп жатыр. Сол кезде көтеріліп машиналар өртеніп жатыр, мысалы қаптас. Бір ғана алып баратқан кезде, мысалы біздердікі қаншама жылдан жиналып қалған, мысалы қазақтың қанша дегенмен де айтатын сөз жоқ. Тілі екінші, басқа барлық жағы екінші планға түсті ғой. Екінші сортты адам болып өмір сүріп жүрдік қой. Соның бәрі мына жаңа Мұрат досымыз айтып келіп жатыр. Баспана жоқ, баспана іздесең жетім бұрыштан табылады. Қай қазақтың баласы да сол жерде жүреді. Екінші, кәдімгі сортты адам болып өмір сүрдік. Егемендік алғанымызға 31 жыл болып, көңіліміз көтеріліп, желтоқсанның оқиғасы жылдан жылға айтылып, қайта мына жоғымызды іздеп, қоғамдық құрылып, қазір күнзелі мысалға 70 адамның, оның ішінде айтпаған, оған кірмеген адамдар қаншама, соның тек қана жетеу ақталып, әлі мысалы жоқ болып кеткен не болмаса, сол кезде өліп кеткен, қаза болып кеткен адамдарды. Мысалы, киіміңді шешіндіріп алады да айдалаға апарып, тастап кетеді мысалы машинадан төңкеріп. Сол сияқты не болмаса, екінші, үшінші күндері бәрін жауып тастаған кезде, магазиннен нан алуға барған кезде, жайлап келетсең, қазақ болсаң, екі жағынан келеді, машинаға мінгізіп алып барады. Анықтамайды. Анықтамайды. Бар ма, жоқ па дейсің. Соны бәрін көзіміз көрді ғой. Өзімізде болып шықтық. Менің өзімде жаңағы бір жыл мысалға больницада жатуда, мысалы 9 ай жатып сол сияқты академический мен ол кезде мысалы біздің деканымыздың өзі біздерді шықпаңдар деп үгіттеп, әр бірінші этаждың терезесіне қойып бір-бір мұғалімнен есікті рояльмен итеріп жауып кетіп баратқан кезде өз үйіне басқұлттың өкілдері сабап кеткен. Басқан қан келді. Сендер не істеп жатсыңдар міне? Ол кісі жаңа 60-қа жақындап қалған. Содан бәріміз шыққан менде не қайрат көрсетесің, қолың ештеңе жоқ, айқайлау жаңағы, ұрандау, бірге жүру, соның өзін көп көрді ғой. Шықпаңдар, үйде отырыңдар, үндерің шығармаңдар деп, қанша үн шығарма шығарма деген менде қазақтың баласының үні жайлы бәр жерден шыға бастады ғой. Жаңағы шеру жасаған кезде мысалы Абай даңғылының бойымен бұрынғы Абай ескерткіші бар, орын Ленин даңғылы болды, сонымен айналып ана отырар деген жаңағы өзге ұлттың шетелден келетін азаматтардың қонақ үйі болды. Соның алдынан барып олар да көрсін, айтсын деп жаңа үніміздің біздің осында екен айналып жүргеннің көзінде. Сонда мысалға милициялармен қатар, басқа органдармен қатар өзге ұлттың өкілдері шетке жалғыз шығып кетсең таяқ жейсің қолдарында. Кеште де сол. Олар да отырды дейсіз ғой. Олар да кеште де күндіз де солай болды. Жығылғанға жұдырық болды. Иә, жығылғанға жұдырық. Содан енді көзіміз көріп қасымыздағы жігіттердің бас жарылып мысалы қашып пысып әрең дегенде қашпасаң таяқ жейсің. Сондай жағдайға келді. Оны енді мынандай еркіндік алып отырған кезде кішкене барын айтуымыз керек қой. Тарих ашылу керек. Қаншама Мұхтар Шаханов ағамыз мысалға
жан таласып келіп осыны айтып келді. А бірақ оның әлі де дұрыс дерегі ашылмай жатыр. Қазір мысалы өзіңіз естіп отырсыз, көбі жоқ болып кетті. Жоқ қыл жіберді мысалға. Әлі мысалға архивтерге рұқсат жоқ кіруге мысалға. Ол жайлап-жайлап әлі де. Жаңа Қазақстанда барша халық болып соның жаңа ниетіміз бар ғой, шынымен де маған айтып отырық қой, тіпті шынайы, тіпті деректі фильм болсын, көркем фильмдерде әлі де жарық көру тиіс деп ойлаймын мен, әлі де ашылмаған тұстарды айтып. Мына сол жөнінде жазылған кейбір тарихи деректерде, әдебиеттерде аз ғой. Енді жаңа желтоқсан ызғары, тағы мына спектакльдер қойылып жатыр, ашылып келе жатыр. Әлі де бұл алғашқы қадамдары, мына 30 жылдан кейінгі басталып жатырған. Кеше де айтылып отыр, мына қалалық әкімшілікте қала әкімі қабылдап, қандай не жағдай бәріне бірлестікке Күнзиланың қазір төрағалығымен болып жатқан жан жақты. Әлі бізде мысалға қатысқаныма тағы бір балама бір зардабы тиіп қалар деп қорқып айта алмай жүрген біздің қатарлас қыздар мен жігіттер де бар. Рахмет. Рахмет. Енді жалпына мейрамның ұлттық сипаттан мемлекеттік мерекеге айналуы, бұл енді жаңа Қазақстан деп жатамыз ғой, кеше өткен қаңтар оқиғасы болсын, одан кейін ел жаңарып, президентімізді сайладық. Ендігі жаңа Қазақстанда бұл мереке қандай сипатқа ие болады, қалай тойлаймыз деген халықтың көкірегінде ой бар екені рас. Енді жалпы енді кеше ғана қала әкімі осы желтоқсаншылармен кездесті, не талқыланды, қандай шаралар оздырылады өзіңіз айта кетсеңіз. Жалпы биылдан бастап тәуелсіздік мерекесі мемлекеттік мереке болып есептеледі. Ол енді мына әділетті Қазақстан құру жолындағы мемлекет басшысының ұлттық құрылтайда берілген тапсырмасы болған еді. Соған сәйкес министрлік Қазақстан Республикасының мерекелер туралы заңына өзгеріс енгізіп, 25-ші қазан мерекесі жандандырып, сол мерекеміз ұлттық мереке болды, бекітілді. Жалпы 16-шы желтоқсан күні енді мемлекеттік мереке болып қалды. Соған байланысты осы тәуелсіздік мерекеміз қалай өтпекші, жалпы енді еске алу, танымдық, ағартушылық, әлеуметтік түрлі конференциялар өткізуді, иә, сондай бағыттағы шаралар жүзеге асып. Енді жасыратын ештеңесі жоқ, осыған дейін жалпы мерекені жаңа әнмен, шумен, салтанатты жиналыспен, салтанатты жиналыспен, марапаттаумен, медальмен ғана шектеледі деген сияқты да бір қоғамда сын болды ғой. Болды. Ендігі кезекте тарихына үңілу, конференция өткізу маңыздылығын айшықтау дейсіз ғой. Құран бағыштау, ас беру дегендей сондай бағытта шаралар жоспарлап отыр. Гүл шоқтарын қою мысалы, сондай бағытта шараларымыз жоспарлап отыр. Жалпы жергілікті атқарушы орын тарапынан былтырдан бастап желтоқсан оқиғасына қатысқан адамдарға, ақталған адамдарға материалдық көмек берілген болатын, бір реттік. Былтырда қала басшылығы осы желтоқсан оқиғаларына қатысқандармен кездесіп марапат берген болатын. Осы үрдіс осы жолда жалғасын тапты. Кеше ғана қала басшылығы осы желтоқсан оқиғаларына қатысқан адамдардың құрметтеп марапатын беріп мейраммен құттықтап. Енді мына желтоқсаншыларға жалпы осы жаңа ағамыз айтып отыр ғой, ұлттық азаттық көтерілісі деуге келетін оқиға деп. Әр қалада, әр облыстарда әртүрлі жағдай болар, әрбір енді облыс көрпесіне қарай көсіледі ғой, енді бюджеті бар, басқасы. Жалпы енді оларға қаншалықты бір жеңілдік, мына денсаулығынан зардап шекті олар кезінде, әлі күнге дейін ауру жаңағы мүгедек болып қалғандар бар. Соларға қаншалықты бір көмек жасалынып жатыр? Медициналық болсын, басқасы. Ол туралы кеше қала басшылығы айтып кетті. Енді ары-арай болашақта осы бағытта жұмыстанамыз. Жалпы енді екінші жыл ғой, шыны керек, екінші жыл осы көңіл бөліп желтоқсаншыларға қаржылық көмек көрсетіп отырық. Енді жалпы енді Гүлзира апамыз айтқандай 70-ге жуық
адамдарыбыз бар, желтоқсанға қатысқандар. Бірақ та ақталғандар тек қана 8. Себебі дәлелдеп жағынан сол қиындықтар туып жатыр. Бірақ та өзіміздің тарапымыздан, жергілікті атқарушы орган тарапынан барлық көмектерімізді жасап отырдық. Жақсы. Рахмет. Құрметті телекөрермендер, мына менің қолымда Ақжайық ауданына қарасты Ілбішін елді мекенінің тумасы Гүлзада Халелованың фотосуреті. Бұл кісі 90 оқиғасына қатысып, сол жерде мерт болып, біздің өңірге, яғни отбасына табытты келген. Енді өте бір өкінішті де жағдай, бірақ осыған дейін ешбір жерде айтылмаған, жарияланбаған, яки бұл кісі туралы тіпті ақпарат болмағанда. Міне кеше қала әкімімен кездесуде өзіңіз ашып көрсеттіңіз, бұл кісінің отбасы бар ма, ата-анасы, бәлкім тума туыстары, ақпарат бар ма, жалпы осы кісі туралы тереңірек зерттеп халыққа насихаттау. Енді бұл біздің облыстан ондай адамның болуы осыған дейін еш жерде айтылған жоқ қой мысалы. Бұл кісіні біз деген биыл осы жаз мезгіліне таптық, тапқанда да онда бізге алда берген аға историк не Чапайдан сол кісі осы кісі туралы бізге шет жағасын айтқан болатын. 90-шылар бар біздің Чапайдың, соны сол кісілерге. Сосын біз өзі қоғам қырғасын, қоғам атынан барған болатынбыз. Әр сосын сонда қырбан шалайық деп қырбан айт мезгілінде бардық. Сонда барғанда Гүлзаданың әкесі осы Гүлзаданы несін алып келгенде, денесін алып келгенде, соған уайыммен қайтып кеткен ол кісі. Халық жауы деп келген ол мезгілде, өздерің білесіздер, ол мезгілде халық жауы болды деп атақ берді біздерге. Содан шешесі бар екен, анасы болған, екі інісі болған, бір інісі тоже қайда кеткенін білмей табылмай қалған. Анасы солардың қайғысына байланысты қайтыс болған. Бірақ кетер сөзінде мына алды берген ағаны шақырып айтыпты, менің қызыма несем өзіне халық жауы деген атақ берілді, бірақ мына тәуелсіздік болыватыр ғой, соған байланысты менің қызымды ақтап жақсы атақ беруге көмектесуіңізді сұраймын деп соңғы сөзін беріп кетіпті. Сол себептен біз алды берген ағамен кездескен болатынбыз. Сол себептен осы кісіні біз ақтағымыз келіп, Алматыға да документтерін жібердік, архивтарға да документтерін жібердік, бірақ ол документте бізге туу туралы куәлік, қайтыс болған қағаз керек деп отыр. Ол қағазды біз қазір таба алмай отырмыз, потому что жалғыз бір інісі бар екен. Енді ол кісі мен хабарласа алмай отырмыз, мындағы туысқандармен хабарластық, ағайындар бар екен. Енді бұл кісіні жалпы іздестіру, жаңағы бұл кісі туралы құжаттарды қарау, архивтердің енді жергілікті атқарушы билікте жәрдемдесетін болар. Дегенмен де шынайы осындай батыр қыздарымыздың қаншасы кетіп қалды, бірақ біздердің білетіндеріміз жаңағы Ләззат апамыз, басқалары, мен ойлаймын, бұны да әлі де зерттеу керек деп ойлаймын. Сіз қандай пікір білдірер едіңіз? Осындай әлі де болса азаматтар мен азаматшалар бізде бар болып қалу әбден мүмкін ғой. Мұндай оқиғалар өте көп болды ғой деп ойлаймын мен, себебі талай хабарсыз кеткен студенттер болды. Сондықтан бұны енді біз мемлекет тарапынан бұларға іздеу жариялап, яғни бүкіл архивті құжаттарды ақтарып, өкінішке орай 90 оқиғасына байланысты кейбір құжаттар жойылып кетті деп естейміз, енді тарихшылар айтып жатыр. Сондықтан әлі де осындай ақпараттар болса, бұны ғылыми тұрғыдан, саяси тұрғыдан бұларды зерттеу өте қажет қой деп ойлаймын. Рахмет. Енді жаңа айтып жатырмыз ғой, басқаша сипат алады, жаңа Қазақстанда барлығы ашық әділетті болады деп. Мына біздер деген осындай ұлтжандылықты насихаттау, әсіресе жаңағы ағаларымыз айтып отыр, кезінде қазақ ұлты екінші сортқа баланып, бір мәртебесі өте төмен болды, өз елінде жүріп деген сияқты пікірлер айтылып жатыр ғой. Бірақ мына біз тәуелсіздікті қол жеткізгеннен кейін сол тәуелсіздікті ұстап қалудың өзі де бір үлкен мақсат қой. Тек қана біздер қазір тәуелсіздік алып алдық, туымыз бар, президентіміз бар, құдайға шүкір деп отыра беруге де болмайды. Мына қазіргі жаһанда болып жатқан жағдайларды көріп жатсыз, геосаяси мәселелер ушығып отырған кезде мына ұлтжандылықты жастар арасында насихаттау бағытында қандай жұмыстар жүргізуіміз керек?
Мен бір кездесуде жаңағы айттым, ағаларымда ойымды қостап жатты. Сол кездегі 90 оқиғасына қатысқан жастардың кеудесіндегі рух қазіргі жастардың да кеудесінде болуы тиіс. Бірақ бізге қазір ешқайда көтеріліп керек емес. Мына өзіміздің тәуелсіздігімізді, жерімізді, ұлттық тұтастығымызды сақтап қалу үшін деп. Келісесіздер ме бұл пікірмен? Келісеміз. Ой қоса кетсеңіздер. Әрине, қазір енді тәуелсіздік деген бұл тәтті сөз ғана емес, ұлттық жауапкершілік. Яғни сол ұлттық жауапкершілік болғаннан кейін тәуелсіз қоғамда мен тек ішкенім алдында, ішпегенім артымда тек шалқып өмір сүру деген мақсат емес. Ол бүгініңді болжап, болашағыңды жоспарлау. Сондықтан біз қазақ елі мәңгілік ел болатын болса, өзіміздің болашағымызды жоспарлап, шекарамызды бекемдеп, саяси аренада өзіміздің мемлекеттік саясатымызды жүргізуіміз керек. Бұл бағытта мемлекет басшысы Тоқаевтың өткенде жолдауында жаңағы берекелі қоғам, әділетті мемлекет, біртұтас ұлт деген мәселелерді айтылып жатыр. Біртұтас ұлт болу үшін біз мемлекеттік тілімізді өркендеуіміз керек. Яғни осы Қазақстан қоғамындағы тек қана қазақ емес, басқа да өзге де ұлт пен ұлыстар қазақ ұлтының маңына бірігіп, мемлекеттік тілді меңгеріп, мемлекеттік мүдде үшін қызмет ету керек деп ойлаймын. Сондықтан біз осы жас ұрпаққа осы тәуелсіздік идеясын, ұлттық мәселені, елдік мәселені көбірек сіңіруіміз керек. Мәселен, осы 90 оқиғасы не берді деген сұрақ туады. Жалпы 90 оқиғасы бірінші кезекте өзіңді өзің тануға келді. Ұлттық тұрғыдан мен кіммін, мен қандай ұлтпын деген сұраққа жауап іздедік. Екінші кезекте сол кеңес одағындағы елдердің егемендікке ұмтылуына, тәуелсіздік алуына себепкер болды. Үшінші кезекте әлемдік деңгейдегі социалистік лагердің күйреуін алып келді. Сондықтан бұл тарихи феномен. Енді 90 оқиғасына әлі дұрыс баға берілген жоқ. Академик Манаш Қозыбаев бұны көтеріліс деп атап кетті. Яғни қан төгілді. Сол кездегі қарусыз жастарға қарсы қару қолданылды. Азапталды жастар. Қаншама тек қана жастар емес, сол кездегі біздің профессор ғалым ағаларымыз да сотталды. Мысалы, сол кездегі журфактың деканы атақты ғалым Темірбек Құжеке жұмысынан түсіп, бүкіл ғылыми дәрежесін, атақ дәрежесінен айырылды. Ректорымыз сол кезде Өмірбек Жолдасбеков, қазгудың әлемдік деңгейдегі ғалым. Олар да жұмыссыз қалды. Міне осының өзі біздің қазақ интеллигенциясына үлкен зардап әкелді. Осының өзін әлі де терек зерттеуіміз керек. Сондықтан осы 90 оқиғасы қозғалыс па, оқиға ма, көтеріліс пе, бұны мемлекеттік деңгейде үлкен мінберден баға берілу керек. Қазір Қазақстанда, қазір біздің тарихшылар мемлекеттік деңгейде Қазақстан тарихының 7 томдығын әзірлеу үстінде. Соның 7-ші томы осы тәуелсіз Қазақстанға бағытталады. Енді соны базы күтіп отырмыз. Осыған осы сол тарихи Қазақстан тарихы сол кітап жазылу үстінде, сонда осы 90 оқиғасына, сосын Оралдағы 1991 жылы 42 оқиғасына үлкен мінберден дұрыс баға берілу керек. Тәуелсіздігімізді бабаларымыз аңсады ғой. Әкелеріміз де соған енді біз қол жеткіздік. Сол қол жеткізудің алдында 86 жылы 90 көтерілісі болды. Содан 5-6 жылдан кейін Қазақстан өз алдына тәуелсіз мемлекет болып құрылды, егеменді ел болып. Сол қазір біздер мысалға жас ұрпаққа сол кездегі 86-тағы 20-тағы жігіт біздер қазір 60-қа жақындап қалдық. Сол әкелеріміздің жасына жақындап. Сон енді ол да оңайлықпен келген жоқ. Қазір қарап отырсаңыз қай нәрседе қазақша айтқанда аспаннан түсе салған сияқты, бәрі оңай келе салған сияқты болады ғой. Қазір өзімізден келесі сол кездегі жастарға мысалға мектептен шығып, мысалы колледжға, колледжден шығып университетке барған жастардың арасында ұлттық рухын ояту. Мен қазақпын деп Жұбан ағамыз айтып кеткендей, соны әр халықтың алдында еңсесінің төмен болмауын, биік болуының, оның биік болу үшін мәдениеті, білімі қай халықтан да кем болмауы, өз елінде емес әлемде мысалға екінші сортта болмауы. Соған тәрбиелеп жатырмыз. Қазір мысалы әркімнің ойы әр бөлек. Біреуі мысалға қазір айтады, қазіргі жастар өсіп жатқан көшеге шықса өз тілінде сөйлемейді деп жатады. Бірақ олардың көкірегінде от бар. Қай қайсы да мен қазақпын деп тұрады. Біздер де мысалға кеңес дәуірін өсіп көріп келгенде де мысалы 90 оқиғасы, жаңағы 90 көтерілісі лап ете түсті ғой. Сонда жаңа айтып отқан мөкең тек қана жастар емес, сонымен қатар ағаларымыз да шықты, оны көзіміз көрді. Және тек қана жастар қудаланып жағдайы қиындаған жоқ, сонымен қатар
үлкен-үлкен қызметте жүрген сіздер неге жастарды ұстап отырмадыңдар, неге алаңға жібердіңдер деп. Бізде де мысалға Ғайза Ахмет қызы Жуанова болып еді директор, ол да орнынан кетті мысал. Кеңес одағының қалғы артисі былай қарап тұрғанда. Сол сияқты қазірде мысалы жастардың еркіндігі, жастардың білімділігі, жастардың мәдениеттілігі алға құлшылынуы өте жақсы. Сосын қай мысалға халықтың жастармен салыстырып отырғанда да қазір біздің қазақтың жастары, балдарымыз басым дейсің. Төмен деңгейде тұрған жоқ. Мысалы, қандай конкурс болмасын, қандай байқау болмасын, қай салада болмасын, алдыңғы қатардан көрініп келе жатыр. Ол бір ғана мысалға мен басқа оқу саласын айтпай-ақ қояйын. Өзіміздің мысалы музыка саласында да Құдайға шүкір алдыңғы қатардан қазақтың жастары көрініп келеді. Сонымен қатар мысалы әлемдік деңгейде әлемнің халқы тамсанып отырған Димаштың бір өзі мысалы қазақтың қандай екенін көрсетіп жатыр. Димашты көріп бір қазақтың баласы үшін қазақ тілін үйреніп жатқандар бар. Ал ол қазақша ән айтып отырғандар. Қазақша ән айтып қазақтың тарихына үңіліп жатқандар бар. Қазақтың тілін менсінбей жүрген қазақтарға сол сабақ болу керек. Біздің өзіміз мысалға артқа тартып жатқан әр қазақ қазақша сөйлейтін болса, басқа ұлттың өкілі көзімізге шықмас еді. Амалсыздан сөйлейді дейді. Амалсыздан сөйлейді, сосын біздің артымыздан олар ереді. Біз қазір қарап отырсақ, мысалға, енді өздері өз тілін сыйламаса, біз неге оны сөйлеуіміз керек деген сияқты. Біз өз ұлттың артынан еріп кетуге, соған еліктеуге құмармыз мысалға. Ал сосын біздің артымыздағы балдарымыз не істейді? Сондықтан әркім өзінше қай жерде болмасын, қай ортада болмасын, өзінің туған тілінде, мемлекеттік тілінде сөйлейтін болса, басқаға да үлгі болады. Басқа да қай жерде тұрған білет, сезінет, сондықтан сыйлайды. Жаңа да айтып отырық қой мысалы, біз неге өзге тілде сөйлейміз. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте дейді ғой Қадыр ағамыз да. Сондықтан біздер ең бастысы бәріміз отбасынан, ортамыздан өз тілімізде сөйлеп, басқа ұлтқа үлгі болатын болсақ, басқа ешқайда кетпейді. Әмші ағамыздың сөзі бар. Азаттыққа үйрену бірінші кезекте ынтымаққа үйрену дейді. Яғни ырыс қайда барасың десе ынтымаққа барамын деген екен. Сондықтан біздің Қазақстан қоғамы сол берекелі, мерекелі, ынтымақты қоғам айналуымыз керек. Ол үшін осы басқа ұлт пен ұлыстарға қазақ ұлты үлгі болу керек. Алдыңғы қатарда авангард болу керек. Жаңа интеллектуалды ұлт тәрбиелейміз деп жатырмыз ғой енді. Осы тәуелсіз Қазақстан үшін сол интеллектуалды ұлт Құдайға шүкір бар деп ойлаймын мен. Себебі біздің қазақ жастары қазір әлеуеті өте жоғары. Қазақ жастарының мүмкіндігі өте жоғары. Әлемдік деңгейде жаңа біздің мемлекеттік болашақ бағдарламасының арқасында әлемдік жаңа Оксфорд сияқты университеттерде біздің қазақ жастары оқып жүр Құдайға шүкір. Әлемдік деңгейде білім дәрежесін көрсетіп жатыр. Сондықтан біздің қазақ ұлтының болашағы зор деп ойлаймын. Біз жастарға сенеміз. Біздің тәуелсіздігімізді нығайтатын, ары қарай көк туымызды желбірететін жастар қазақ қоғамында бар деп мен сеніммен айта аламын. Көп рахмет, әумин. Ендігі кезекте жаңа идеология саласына қатысты айтамыз ғой. Жаңа айтып отыр ғой ағаларымыз, жастарымыздың жалпы екпін жаман емес, білімге де, өнерге де деп. Осы алдағы, енді бүгін тәуелсіздік күні мерекесі, жалпы қалалықтарды, қала тұрғындары мен қонақтар қандай шаралы жаңа өзіңіз атап өттіңіз де, жаңағы қойылымдар болады, бір маңызды шаралар болады деп, соны атап-атап, анық түсіндіріп айтып кетсеңіз. Яғни желтоқсан күні Құран бағыштау облыстық мешітте және де ас беру. Орталық мешітте болады. Иә, иә, орталық мешітте. Сондай бағыттағы шаралар жоспарлап отырмыз. Өткізуге. Жаңа театрларда қойылымдар бола ма? Болады. Қай қазақ драма театрында? Қазақ драма театрында 19 күні. 19 күні. Қандай қойылым болады? Сырымды атулы. Жақсы. Жаңа айтқан көтеріліске сипат беріп, Сырымды атулы атамыз да енді кезінде ұлт азаттық үшін күрескен азаматтарымыздың бірі ғой. Енді жаңағы бағдарламамыздың уақыты да өз мәресіне келіп жетіп жатыр. Егер өздеріңіздің елге деген осынау айтулы маңызды мерекеде тілектеріңіз болса, рұқсат. Жұртымыз аман болсын, байрағымыз бектен көрінсін, балдарымыз аман болсын, ұрпақтарымыз. Рахмет. Қоса кетсеңіздер. Уинстон Черчилльдің мынандай сөзі бар. Англияның мәңгілік жауы да, мәңгілік досы да жоқ, мәңгілік ұлттық мүддесі бар дейді. Сондықтан біз қазақ елінде қазақтың мүддесі жоғары тұру керек қой деп ойлаймын. Себебі Ататүріктің де айтып кеткен сөзі бар. Ел аралық байланыстардан да, сыртқы қатынастардан да ұлттық мүдде жоғары тұру керек. Сондықтан ұлттық мүдде үшін қызмет етейік.
Рахмет. Егемендігіміз мәңгілік болсын. Амин. Береке құтты болсын баршаңызға да. Уақыт бөліп студиямызға келгендеріңізге, ой бөліскендеріңізге рахмет айтамыз. Құрметті телекөрермендер, мінекей бізге берілген аз уақытта өз мәресіне жетті. Әділетті қоғам бағдарламасында біз бүгін айтулы мереке, күллі қазақ елі үшін маңызды мереке, тәуелсіздік күні туралы және де сол желтоқсан оқиғасына қатысқан азаматтармен, азаматшалармен тікелей сұхбаттасып, тың деректердің бетін ашып, мына сіздерге жеткізуге тырыстық. Енді түрлі-түрлі пікірлер айтты, жақсы-жақсы тілектер айтты. Президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы да жиі айтады ғой, ұлттың жалпы еліміздің басты құндылығы бұл тәуелсіздік деп. Сол тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Мереке құтты болсын ағайын. Амандықпен жүздесейік.